Қазақстаннан заңсыз шығарылған қаражат түгел бюджетке түсуі керек. Оны қандай да бір қорға аударсақ, есебін таппай қаламыз дейді кейбір экономистер. Сыртқа кеткен ақша қандай жолмен аударылып келген, оны қайтарудың механизмі қандай, офшордағы ақшаны әшкерлеген Панама дәптерін дәл қазір қайта саралап көру керек пе? Әйгерім Ердәулет шетел асқан миллиардтардың есебін зерделеп көрді. Қазақстаннан заңсыз сыртқа шығарылған қаражаттың басым бөлігі Швейцария, Ұлыбритания, Таиланд, Сингапур, Араб Әмірлігі, Ресей және ақшқа аударылған. Әзірге күмәнді аударымның 670 миллиард теңгесі қайтарылды. Бұл офшорға кеткен ақшаның небәрі 1% ғана. Экономист Расул Ғырсманбетов дәл қазір 5-6 жыл бұрын өз елінен заңсыз ақша шығарды деген күдікке ілінген қазақстандықтардың тізімі көрсетілген Панама дәптері Кипр құжаттарына қайта зер салатын уақыт дейді. Эта компания в Гонконге. Мәселен, Гонконгтан офшорлық компания ашқан адам тауарды құжат түрінде Таиланд ел арқылы жеткізгенін көрсетеді. Өйткені онда салықтық төлемдер мүлдем жоқ. Яғни мұнайдың бір баррелін Қазақстаннан 20 долларға экспорттаса, оны Гонконгтағы компания басқа елге 50 доллардан сатады. Міне, мұндағы 30 доллар заңсыз шығарылған ақша. Экономистер аз болса да қайтқан ақшаның қайырымы болу үшін қаражаттың тікелей бюджетке түсуін қадағалау керек дейді. Тек қана бюджетке түсу керек, себебі бюджеттің ақшасының әрбір тиынына есептейтін оның былай жүйесі бар. А егер де оны басқа бір қорларға жіберетін болсақ, сол бізде қордың бастықтарының өзі шынын айту керек, кейбір ақтарда жаңағы жемқорлық жолына өтіп кетеді. Бюджеттегі ақшаны бақылауды қоғамдық бақылау органдарына беру керек. Қазір заңсыз активтерді қайтару үшін әділет министрлігі арнайы заң жобасын әзірлеп жатыр. Мамандар оны халықаралық деңгейде талқыға салып, ақша аударылған елдермен арнайы келісімшартқа отыру керек дейді. Біріккен ұлттар ұйымы жанынан қабылданған конвенция нормалары бойынша қаржының шын мәнінде заңсыз шығарылғаны дәлелденуі керек. Екі елде де қылмыстық іс қозғалып, соттың шешімі өз күшіне енген соң ғана ақша қайтарылады. Қазақстанда болғандықтан бұл жердегі Қазақстандағы мамандардың жаңағы тергеуші болсын, жаңағы анықтаушы органдар болсын, соларға қосып, халықаралық сарапшыларды әкеліп, солармен бірге қосылған жұмыс тобы болса, сол топ өте жақсы жұмыс істейді деп мен өз басым ойлаймын. Себебі қазақстандықтар бізде ағайындық деген бар, тумалық деген бар, тағы сондай рисктер бізде өте көп. Елімізде заңды тұлғалардың аударым бойынша сома жағынан ешқандай шектеу жоқ. Бастысы салықтан жалтармасаңыз болғаны. Сарапшылардың болжамы бойынша сыртқа заңсыз аударылған ақша 5 жылдың ішінде қазынаға қайтуы мүмкін. Әйгерім Ердәулет, Ержан Жаңбырбай, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы.